президенттің Қазақстан халқына жолдауында билік пен қоғам арасындағы сындарлы диалог нәтижесінде пайда болған проблемалық мәселелер көрсетілген. Аталған мәселелерді шешу мақсатында өңірлік атамекен кәсіпкерлік палатасы бірқатар жобаны қолға алған. Мамандар бизнес саласын жақсарту бойынша президент әкімшілігіне бірнеше ұсыныс жіберген. Оның үшеуі мемлекет басшысы берген тапсырмаға енгізілген. Во-первых, я всегда был Мен бюджет есебінен агроөнеркәсіп кешенін субсидиялауға үзілді-кесілді қарсы болдым. Себебі субсидиялар монополистерді тудырады. Агроөнеркәсіптік кешенді несиелендірудің барлық мәселелері енді коммерциялық банктер арқылы әзірленетін болады. Ең төменгі пайыздық мөлшерлемемен ұзақ мерзімге берілу керек. Сондай-ақ кәсіпкерлік палатасының директоры өз өнімдерін экспорттайтын жергілікті өндірушілерге кеңес беріп, көрші елдердің тәжірибесін мысал ретінде келтірді. Вот если предприниматель, который экспортер Егер кәсіпкер қандайда бір өнімдерін экспорттап, көрме өткізсе, біздің кәсіпкерлер барлық шығындарды өздері көтереді. Ал Баку, Ресей немесе Иранда мұның бәрі бюджет есебінен субсидияланады. Осыған орай кәсіпкерлердің экспортта жұмсалған шығыны барлық мәселелері жергілікті атқарушы органның есебінен шешілуі тиіс. Президент өз жолдауында техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалау қажет екенін атап өтті. Ал кәсіпкерлер палатасы бұл бастаманы қолдайтынын жеткізді. Біздің Маңғыстау облысының өзінде 25 колледж бар. Ол колледжден жыл сайын 17 мыңға жуық түлектер шығып жатыр. Оның барлығы көпшілігі, яғни жұмыссыз армиясын толықтырып жатыр. Яғни бұл жерде диплом беріледі, бірақ ол жас мамандар жұмыссыз қалып жатыр. Бұл дегеніміз кәсіпорындар мен колледждердің арасында байланысты нығайту керек. Айта кетейік, мемлекет басшысы 2025 жылда жұмысшы мамандықтар жылы деп жариялады. Осылайша жұмысшы мамандықтарын дәріптеу арқылы қоғамда еңбекқор және нағыз маман болу идеясы насихатталады.